Сәлем, балалар! Балабоп бағдарламасын сендер сағыны күтіп отырған боларсыңдар. Бүгін біз балабоп бағдарламасында галактика сақшыларын құрастыратын боламыз. Я, сәлем біздар! Ал енді галактика сақшылары кімді қорғайды? Біздің планетамыз, жер планетасын қорғайды. Я, жер планетасын қорғайды. Ал енді біздің нұсқаулығымыз бойынша, мінекей, біз мынадай достарымызды құрастыруымыз керек, е? Yeah. Ең бірінші қараш қолында лазері бар, біздің күзетшілерді құрастырады екенбіз. Екінші нұсқаулықта, о, мынан қара, олардың да қолында, сақшылардың қолында арнайы қару-жарақтары бар екен. Иә. Yeah. Осылардың барлығын біз бүгін құрастырып көрсететін боламыз, е? Иә, әне сақшылар. Ендеше біз нұсқаулық бойынша құрастыруымызды бастайық. Ең бірінші бізге қара киімді адамдар қайда? Охо, мынан қарашы, мына жерде тағы да ұсақ заттар бар. Yeah. Ол менің білуімше мынау сияқты. Окей, қара. О, сенің сақшың да керемет болды ғой, сенікі галактикадан келетін сақшы ғой, деймін, е? Иә. Басы қайда менің досымның басы? О, оның құлағында рациясы бар еді ғой. Рациясы жоқ қой мынаның құлағында? Жоқ. Сенің біреуінің басы жетпей қалды ғой, деймін оның. Аха, менікінде жоқ екен. Ол былай жоқ, ол менікі андағы, менің ойыншамның басы екен. Сенің көпте түрлері қатулы ғой олар. Ашуланып жүреді олар. Жоқ, бұлар да. Олардың көмекшісі. Ал сен басқа достарды құрастыра бер, олардың қолында көрдің ба, мынандай пистолеттері бар, және де олардың қылыштары бар. Осылардың барлығын сен қарап құрастыр. Мен әзірге тезірек кеме құрастырып жүрейін, е? Иә. Yeah. Бастайық ендеше. Екеуміздің кемеміз болады ма, әке? Жоқ, галактика сақшыларының ұшып жүретін кемелері құрастырылады бұдан. Олар өйткені әлемді құтқару керек қой. Олар біздің достарымыз. Достар деген бір-біріне қашанда көмекке дайын тұру керек. Нұсқаулық бойынша жасалып жатқан кемемізді қара. Біздің кемеміз керемет. Оның беті бар. Мен пистолеттерін істей алмайды екенмін. Неге? Сол өткенде менің күшім жетпейтін сияқты. А, пистолеттеріне күшің жетпейді? Әкеліңе кигізіп көмектесіп жіберейін саған. Міне кигізіп бердім. Қалған енді өзің істей бер, иә? Жарайды. Мен қазір кеменің бөлшектерін жасай берейін. Міне, біздің кемеміздің мынандай бөлшектері тағылды. Енді мына заттарды жасаймыз қазір біз. Оның үстіне мынандай қызыл желектерін тағамыз. Қызыл желектерден кейін тағы да мынандай бөлшектер тағылады. Достар, біз кемеміздің бірінші бөлігін құрастырдық. Оның мынадай тетікшесі бар. Қазір ол тетікшеге жалғанатын біздің арнайы тағы да ұшқыш отыратын бөлшегі кабинасын құрастырамыз. Ол үшін мен қазір тағы да нұсқаулық бойынша келесі бөліміне өтемін. Мінекей. О, мынау арнайы керемет ойыншық болайын деп тұрған сияқты. Қазір бұл жерден де атылатын заттар шығады. Кішкентай ұсақ бөлшектер шығады. Былай орналастырады екенбіз міне. Мінекей, достар, осындай кішкентай ғана құрылғы құрастырылды. Чу-чу-чу деп робот болады ол қазір. Мен енді сенің тобыңды жеңіп ұстаймын. Жоқ, сен жеңе алмайсың, өйткені мен қазір ол жерге арнайы ұшатын аппарат құрастырамын. Қандай аппарат? Ата, қазір менің керекше аппаратымды көретін боласың сен. Бұл менің лазерларым болады сені. Сен лазермен атайын деп тұрсың ба? Иә. Ендеше мен лазерлеріңе қазір қарсы шығамын. Біздің мынандай ұшатын аппаратымыздың арнайы ебелектері бар. Мен қара, фу. Енді біз оны мына жерге орналастырамыз. Неге маған да бермейсің аппараттар? Бұл, мен саған ештеңе бермеймін. Мен саған жасап берейін деп жатырмын ғой бұны. Бұрлат мен. Күшті болды ма? Ал қанекей, балалар, біздің қолымызда мынадай галактика сақшыларының пистолеттері бар екен. Оларда да бар. Мінекей, балалар, біздің құрастырған галактика сақшыларымыздың қолында қарулары бар, яғни ататын пистолеттері. Мен қазір ұстатып бердім, мінекей. Ал, Ерсұлтан, сен галактикадан келесің. Мен жер планетасын қорғаушы боламын, батырмын. Ой, сен керісінше киіз қойсың ғой бас киімді. Сонымен, достар, біздің планетамызға қазір галактикадан арнайы жаулар келе жатыр. Оларды біз қорғауымыз керек. Мінекей, қаруларымыздың барлығы сақадай сай. Мен атуға дайынмын. Аха! Біз қазір Балабоп планетасын басып аламыз. Ол жердегі біздің барлық достарымызды көбейтеміз де, біз бүкіл әлемге өз билігімізді жүргіземіз. Әке, мен атай.
Сен билігінді жүргіз алмайсың. Менің қолымда үлкен қару бар. Және де біздің жасырын қаруымыз бар. Бұл жасырын қару әзірге құпия. Оның қалай ататын көресіңдер ме? Ендіше келіңдер шайқасқа. Каха, мен сендерге бірін шатам. Кәне. Семеді. Қазір мен оғымда тәкелем. Тоқтандар деймін. Қазір сендерді аптсала менде. Атпадында сенде. Енді сен ақ бізге тигіз алам екесің. Ха-ха-ха, сенде тигіз алмайсың. Дұғырынан тұр. Кәне. Бол. Ай, маған текеті. Аяғым. Аяғымай. Сен маған тигіз алмайсың енді. Менің моторым мұқты. Мен тез-тез жұралам. Кәне, атпыр. Қазір мен сені атайын, бенде үлкен тезай. Ата алмады! Қазір тағы да бір оқты тағы баламын. Аха, енді сен ат. Көреміз кімнің мұқты екенін. Кәне, кәне, атып тұрғамыз тегізіп. Аха. Сұр, жақыннан көрейін. Ала, туу, тиме қалды. Туу! Енді мен атым қазір сені. Ал жібер, мен сені қазір атып салам. Туу! Мен жеңіске жеттім. Екінші ма? Қазір екіншіні де құлатып саламыз қазір. Барлығын жеңіп кетеміз. Ол үшін біздің мұнадай жасырын қаруымыз бар. Қане, тұрғызып қой. Сені де атамын қазір менде. Бұх, тиді! Алақай, мінеке достар, осылайша біз өзіміздің жасырын қаруларымыз арқылы Галактикадан арнайы шабуыл жасаған қарсыластарымыз жеңіп кеттік. Ал олардың қолында мұнадай найзағайлары болды. Бәрі бір біздің қаруымыз мұқты болды. Өйткені ода жүр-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 
қарсыластарымыз білмей қалды. Ал осымен Ерсұлтан, біз бағдарамамызды аяқтайық. Аяқтайық, достар. Келесі кездескенше сау болыңдар. Сау болыңдар. Тағы да тайым ба? Қанекей, бергел, мен қазір оқтап алайын қаруымды. Аха, енді аламда тағы да сенің мінекей. Бух, атып қаламын.